әйгерім Даниал Бақтиярұлы. 31 шілде 2002 жылы теміржолшылар отбасында дүниеге келдім. Бала кезімнен теміржолшы болуды армандап, өмірімді сүйікті мамандығыма арнағым келді. Жақсы мамандық таңдап және жақсы қызметкер болу ол әр адамның міндеті және мақсаты болып келеді. Қазіргі таңда мен Мұхамеджан Тынышбаев атындағы Шымкент көлік колледжінің теміржол көлігінде тасымалдауды ұйымдастыру және қозғалысты басқару мамандығының екінші курс студентімін. Сабақ үлгерімім өте жақсы. Жеткен жетістіктерімді айтар болсам, облыс көлемінде ұшу сандалан өткен чемпионаттың бірнеше дүркін чемпионымын. Және де 2017 жылы 15 желтоқсанда рухани жаңғыру бағдарламасымен жүзеге асыру аясында білім мен ғылым кемел келешек кілті тақырыбында 9 жастарын республикалық ғылыми практикалық конференциясына қатысып 1 дәрежелі дипломмен марапатталдым. Айта кеткендей, менің ата-анам Қазақстан темір жолында 20 жылдан астам уақыт адал еңбек етіп келеді. Әкем Ноғайбаев Бақтияр Керімұлы, локомотив диспетчері. Анам Байтұрова Нұргүл Қабылқызы, бірінші санатты инженер қызметін атқарады. Мен осы кісілердің ізімен темір жолшы мамандығын таңдадым. Оқу орнын бітірген соң жұмысқа орналасып, Қазақстан темір жолының өркендеуіне өз үлесімді қосқым келеді. Темір жолының болашағы жарқын, жоғары технологиялық деңгейде болу керек, халықаралық стандарттарға және талаптарға сай болу керек. Бұл дегеніміз еліміздің экономикасы мен мәдениетінің өркендеуі. Әкемнің атына лайықты ұл болу үшін мен үздіксіз оқып, қатарлы еңбек етіп, теміржол саласында білікті де білімді маман болуым керек. Еліміздің болашағы біздің қолымызда, сондықтан аға буын өкілдеріміздің үміті мен сенімін ақтауымыз керек. Менің ұраным қиындықтардан қорықпай алға қадам басып, өз мақсатыма жету. Қазақстан теміржолы жарқын болашақтың кепілі.